Республикадағы автожолдардың ақылы болатыны талайдан белгілі. Неліктен оған баратынымызды да сала басшылары там-тұмдап айтып жүр. Біздер студияға Қазавтожол бизнесті дамыту басқармасының басшысы Бауыржан Қамалиденді арнайы шақырып, осы тақырыпқа орай әңгіме өрбітуді жөн көрдік. Бауыржан мырза, қайырлы таң. Ертеңнен бастап 3-1 жолда ақы төлеуге тура келеді. Елді толғандыратыны оның ақысы. Тағы бір түсте кетсек, осы бағыттағы жол жүру құны қандай? Саламатсыз ба, ертең бастап бізде Қазақстан Республика инвестициялар және даму министрлігінің бұйрығына сәйкес 3 жол, яғни Астана Теміртау, Алматы Қапшағай және де Алматы Қорғас жолдары 471 километр ақылы негізде пайдалануға тапсырылады. Яғни сол бұйрықтың негізінде бізде дифференциалы тариф бар. Яғни де алдын алат төлем бойынша Астана Теміртау 200 теңге, Алматы Қапшағай 100 теңге, және де Алматы Қорғас жолы бойынша 300 теңге болып табылады. Ал егер сіз қолма-қол ақша төлем бекетінде төлесеңіз, онда 2 есе қымбат болады. Яғни Астана Теміртау 400 теңге, Алматы Қапшағай 200 теңге, және де Алматы Қорғас жолы бойынша 600 теңге төлейтін болады. Ал ақылы жолдардың ең төменгі және жоғары сомасы қаншам? Жаңа айтып жатырсыз, Алматы Қорғас арасы 304 шақырым дейді, 1 шақырым 1 теңге, ал Астана мен Теміртау арасы 400 теңге. Жалпы бағаны белгілеу қалай анықталады, бағаға не, қандай жағдайлар әсер етеді? Яғни бағаны белгілеуге біріншіден оны осы жолды күтіп ұстау және дамытуға қандай ақша қаражат екені сол негізгі бағаны белгілеу негізі болып табылады. 400 теңге Астана Теміртау, ол егер сіз қолма-қол төлем бекетінде төлесеңіз, ал негізінен осы 1 теңге 1 километр сияқты 200 теңге болады алдын ала төлем бойынша. Бізде қазір кезде осы алдын ала төлем бойынша 10-нан астам әдістер, алдын ала төлем бойынша әдістер бар. Яғни де осы екінші деңгейлі банктердің интернет банктер арқылы, PayWay, SMS арқылы және басқа да 10-нан астам осындай алдын ала төлемдер осы жол пайдаланушыларға арнайы осылай интернет арқылы алдын ала төлем бойынша Каспи және де Киви кошелек арқылы төлеуге болады. Енді алдын ала есептеу бойынша ақылы жолдардан қазынаға жалпы қанша қаржы түседі? Біздің осындай алдын ала есептер бойынша, мысалы айтатын кетен болсақ, бізде 2013 жылдан бастап бізде Астана-Щучинск деген жолы ақылы негізде пайдаланады. Ол жылына орташа есеппен, яғни былтыр 1,5 миллиард теңге қаржы жиналды. Біздің есебіміз бойынша, осы алдын ала есебіміз бойынша Астана-Теміртау осы Астана-Щучинск сияқты 1,5 миллиардға дейін осы орайда жинайды. Ал Алматы Қапшағай оның арасы осы 50 километр, ол 600-800 миллиондай аз жинайды. Ал Алматы Қорғас бізде ол 1 миллиард 200 миллион жинайды. Ол жолдың ұзақтығын байланысты, алайда онда екінші альтернативті жол бар. Яғни біздің ойлауымызша көптеген осы жүк көліктер басқа альтернативпен жолды пайдаланады. Ал жиналған ақша қандай мақсаттарға жұмсалады? Осы бағытта қандай да бір нақты жоспарлар бар ма? Біздің компаниямызда жоспарымыз бар. Яғни осы жолдан бар қаражаттар жиналған, осы жолды күтіп ұстауына және оның дамуына біз осы жиналған қаражаттарды бағыттаймыз. Яғни де болашақта осы жолға бюджеттен ақшаны алмаймыз. Болашақтағы жоспарларға назар салсақ, енді қай бағыттағы автожолдарды ақылы жасауды қарастырып жатсыздар? Қандай учаскелерде төлем терминалдары орнатылады? Яғни қазір кезде бізде Нұрлы жол мемлекеттік бағдарламасы аясында 2020 жылға дейін 6,6 мың шақырым жол ақылы негізде жоспарлануда. Яғни де бірінші категория жолдарда ол Астана Павлодар, Қапшағай Талдықорған, Батыс Еуропа, Батыс Қытай, Қызылорда Шымкент, Қайнар жолдары, осы барлық жүк, барлық
автомобиль жол пайдаланушылардан, яғни де жеңіл көліктерден, және де жүк көлік пайдаланушылардан алынады. Және де басқа да осы бізде қазір кезде 13 участкіміз жоба-сметалық құжаттама дайындауымызда, және де осы жолдар болашақта ақылы негізде пайдаланылатын болады. Ал терминалдарға келетін болсақ, әр жолда, мысалы, егер ол үлкен жол болатын болса, неше терминал орнатылады? Ол әр жолға әр түрлі терминалдар болады. Егер де осы бұйрыққа байланысты, яғни де егер аудандарға байланысты, егер де көп аудан болса, онда көп терминал қояды. Және де жолды осы аудандарға бөлінеді, учаскелерге бөлінеді. Жауабыңызға рахмет. Құрметті көрермендер, естеріңізге сала кетейік, тікелей эфирде болған Қазавтожол бизнесті дамыту басқармасының басшысы Бауыржан Қамалетдин.